Егер ай, жер және күн сатылатын болса, олардың бағасы қанша болар еді? Көз алдыңызға елестетіңізші. Бір күні әлемдегі ең бай адамдар жиналып, ғарыштағы нысандарды аукционға шығарады. Лоттардың ішінде ай, жер, Марс, тіпті күннің өзі де бар. Сонда олардың бағасы қанша болар еді? Бұл сұрақ алғаш естігенде ертегі сияқты көрінгенімен, ғалымдар мен экономистер осындай ойша есептерді қызығушылық үшін жасап көрген. Алдымен айдан бастайық. Айдың құрамында сирек кездесетін металдар, титан, алюминий және болашақта термоядролық энергетикаға қажет болуы мүмкін гелий 3 қоры бар деп есептеледі. Егер осы байлықтарды және ғылыми құндылығын есепке алсақ, айдың болжамды бағасы шамамен 70-80 квадриллион доллар болуы мүмкін. Бұл адамзат тарихындағы барлық байлықтан әлдеқайда көп. Ал енді өзіміз өмір сүріп жатқан жер ше. Оның бағасын есептеу тіпті қиын. Өйткені жер әзірге тіршілік бар екені дәлелденген жалғыз планета. Ондағы барлық орман, мұхит, пайдалы қазбалар, ауыл шаруашылығы, атмосфера және ең бастысы адам өміріне қолайлы жағдайды қосқанда, жердің шартты бағасы 5 квадриллион доллардан әлдеқайда жоғары болуы мүмкін. Бірақ шын мәнінде оның құнын ақшамен өлшеу мүмкін емес. Ең қызығы күн. Егер күн болмаса, жерде тіршілік те болмас еді. Ол бүкіл күн жүйесінің энергия көзі. Оның ішінде миллиардтаған жылға жететін сутегі қоры бар. Сондықтан кейбір болжамдар бойынша күннің құны квинтиллиондаған доллармен өлшенер еді. Яғни жер мен айдың бағасы оның қасында өте кішкентай болып қалады. Ал енді басқа планеталарға көз жүгіртейік. Меркурий металдарға өте бай болғандықтан, оның бағасы шамамен 1 квадриллион доллар деп елестетіледі. Шолпан көлемі жерге ұқсас болғанымен, температурасы өте жоғары және атмосферасы адам өміріне жарамсыз. Сондықтан оның бағасы 2 квадриллион доллардың айналасында болуы мүмкін. Марс болашақта адамдар қоныстануы мүмкін негізгі үміткер. Сол себепті оның құны шамамен 3 квадриллион доллар деп есептеледі. Юпитер алып газды ғаламшар. Оның ішінде өте көп сутегі мен гелий бар. Көлемі орасан зор болғандықтан, болжамды бағасы ондаған квадриллион доллардан асады. Сатурн да арзан емес. Оның сақиналары ғана емес, табиғи ресурстары да мол. Бағасы шамамен 20 квадриллион доллар болуы мүмкін. Уран мен Нептунның құрамында сирек элементтер мен мұз тәрізді қосылыстар өте көп. Әрқайсысының бағасы шамамен 10-15 квадриллион доллардың шамасында деп елестетіледі. Бірақ осының бәрі тек теориялық, ойын ретінде жасалған есептер ғана. Өйткені ғаламшарларды ешкім сатып ала алмайды, және оларды ақшамен бағалау мүмкін емес. Себебі олардың ең үлкен құндылығы адамзаттың болашағы мен ғаламның бір бөлігі екендігінде. Сонда ең қымбат нысан қайсы? Егер тіршіліктің маңызын ескерсек, жер. Егер энергиясы мен көлемін есептесек, күн. Ал адамзат болашақта қоныстануы мүмкін ең құнды әлемдердің бірі Марс. Демек біз күн сайын аяқ басып жүрген жер, адамзаттың қолындағы ең қымбат қазына. Оның нақты бағасы жоқ. Өйткені оны ешқандай ақшаға сатып алу да, қайта жасау да мүмкін емес. Осындай видеолар ұнаса арнаға жазылып, лайк басып, комментарий жазып қолдап қойыңыз. Сіздің қолдауыңыз бізге келесі видеоларды шығаруға үлкен шабыт береді.